Бүгін досымның туған күні. Хатта жалдап қойғанын айтып, таңертең телефон соққан болатын. Енді міне, бар жақсымды киіп, барымды арқалап, айтқан жеріне жеттім. Жол бойы бүгін ішпеймін деген байламға келіп, өз-өзімді қайраумен келдім. Алдында ішкеннің кесірі қатты батты. Беріп тұрған қызға қайратымды өткізе алмай қайтқанмын. Көп адам жиналған екен. Көзіме оттай басылған, шашын сары түске бояған ботакөз аққұба қыз болды. Бойы ортадан сәл төмен, ашаң жүзді қызға бірден құмарым ауды. Сазандай санын жалтыратып, көтін бұлтиып, емшегін жартылай жалаңаштап, қызыл көйлек киіпті. Дастархан басында, өкінішке орай, қарама-қарсы отырып қалыппыз. Оның үстіне ойнақы көзбен атып, іші бауырыма кіріп бара жатқан сияқты. Ары-бері еңкейгенде, онсыз да алды кең көйлегінен 3 размерлі емшегі салбырап көрініп, мені мүлде есімнен тандырды. Қалайда жеке қалатынымызға бек сенімді едім. Міне арада аз уақыт өткеннен кейін биге шықтық. Аздап ұрттап отырған қыз масайып қалыпты. Аты Торғын екен. Бастапқы қол жүгіру фазасы сәтті аяқталды. Арасында жарық сөнген кезде болатын баяу ырғақты би кезінде қолдарым емшегінің формасын жақсылап зерттеп шықты. Қысқа етегін көтеріп, көтін сипау қызға қатты ұнады. Ендігі кезекте оңаша жерге алып шығу болды. Оның сәті тек жарты сағаттан соң түсті. Таза ауаны сылтауратып, үйдің артындағы баққа алып келдім. Көктемнің соңғы күндерінің бірі жылы кез еді. Үлкен бір ағаштың қалқасынан барып, оңаша қалған соң қыз мүлде ашылды. Сүйісу, аймаласу процесі өте қатты құмарлықпен өтті. Қай қыздың болмасын мойнынан сүйсең, асты суланып шыға келетін әдет емес пе? Ақ тамағынан жеңіл өбіп өткенде қыз ыңырсый балқып, қолын менің ауым жүгіртті. Қызыл көйлектің иығы сыпырылды, лифчик төмен түсірілді. Ендігі айқас топ-томпақ екі емшекпен менің қолдарымның арасынан өтті. Қыз да менің мүшемді уысы толғанша ұстап, рахатқа батып барады. Бір қолмен келте етектің астына салдым. Торсидің сыртынан жеңіл сипап, сосын барып бір жағына сәл тұрып, клитордан сипадым. Бір қолыммен емшегін қысып, екіншісінің сосогын тіліммен қытықтап жатырмын. Амы дыңқылдаған қыз маған үйкеліп, даусының ыңырси шыққанына дайын екенін сездім. Теріс қаратып ағашқа сүйеп тұрғыздым. Қысқа етекті жоғары түрдім. Турси бір жағына қарай ысырылды. Жайлап байлата сұқтым. Қыз балқи ыңқылдай бастады. Екі емшектен қыса ұстап соққылай бастадым. Менің ырғағыммен бірге қыздың тынысы да жиілей бастады. 10 минуттай ыңқылдаттым. Жалма-жан суырып алып сыртқа бітірдім. Қыздың сәл-пәл тершіген жүзінен ризашылықтың табын таныдым. Үлкен ағаш қалқасындағы Торғынмен жақын таныстық үйдің екінші қабатындағы тар бөлмеде жалғасты. Бірақ ол жағы кейін басқа оқиға.